Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгін біз үйлену оңай, үй болу қиын деген тақырыпта әңгімелесетін боламыз. Айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс телефонымыз 40-17-57, ал Талдықорған қаласының коды 8-72-82. Ал мен өздеріңізді бүгінгі студия қонақтарымен таныстыра өтейін. Дина Нұрғалиқызы және де Гауһар Қалиақынқызы студиямызға қош келдіңіздер. Енді жаңа басында айтып өткендей, бүгінгі біздің тақырыбымыз үйлену оңай, үй болу қиын дейді. Енді Дина апай, сіз көпті көргенсіз, иә? Жалпы қазіргі жастарымыз үйленуді тым жеңіл қабылдап жүрген жоқ па? Енді оны бірден ондай баға беруде қиын. Кейде жастар бірнеше жыл әлгі біріменен бірі танысып, дос болып, жақсы қарым-қатынаста болып, 7-8 жылға шейін мысалы әлгі дружит дейді ғой, мысалы дос болып жүріп. Сонан кейін үйленетте бір 5-6 айдың ішінде ажырасып кететіндер де бар. Енді ондайдың себебі өте қиын. Айтуға. Мысалы, кейбіреуі таныса салысыменен бір жетіден кейін ғана үйленіп, жақсы үй болып, бала шағалы болып кететінде бар. Оны мен өзім ойлаймын, ол жастардың біріншіден мінез құлқына байланысты. Оның барған жерде келінің жан ұясына байланысты. Барғаннан қалай қарсы алды, қабағын шытып қарсы алды ма, кеше ғана келіп бүгін сүйтті деп ойлайма, я болмаса жылылық көрсетіп барғаннан бұл да бір үйдің еркесі ғой, бір үйдің баласы ғой. Бір мемлекеттен бір мемлекетке келген сияқты, бака ол бала үйренгенше, ол үйдің әдет құрпын түсінгенше, олардың ережесін, ішкі дүниесін, үйдің тәртібін үйренгенше, оғанда әжепті уақыт керек. Біздер кейде келе салысыменен ойбай анау сүйтпеді. Ертеңгісін ерте тұрмады, шайды қайнатып жібермеді, тәрбиесіз екен, бұл қалай келін болғанын білмейме дейтінде, мысалы, енелер бар. Содан келіп, екі жастың ажырасуын алып келеді. Сонан келіп те, енді ол қыз бала біріншіден өзінің үйіндегі қалыптасқан жағдайын, ол да мен өзімнің үйім сияқты деп қабылдап, өзінің үйіндегі жағдайды мында қайталап отыр. Ал енді түсінетін оға салатында қыздар бар. Мен келім болсам, ойбай ұят болар, түске шейін ұйықтап жатқаным, ертеңгісін ертерек тұрып, мысалы газдың қайда екенін, шәугімнің қайда екенін, не жасау керек екенін бірден алып кететінде балалар бар. Мен ойлаймын, осындай тез ажырасып кетудің, тез ренжісуге адамдарға шыдамдылық керек. Енді Дина апа, рахмет. Дұрыс айтасыз, бірақ қандай да бір ұрыс болмасын, қандай да бір кикілжің болмасын, екі тараптан да кінә кетеді. Жалпы бұл ажырасудың жаңағы көптігі, біздің қоғамымызда тәрбиенің жоқтығы емес па? Ұлттық тәрбиеміз. Тәрбиенің жоқтығы деп қалай айтуға болады? Әрбір ана, әрбір атана өзінің баласын мен тәрбиеледім деп ойлайды. Әркім. Ол бірақ тәрбиенің де тәрбиесі бар. Мысалы, кейде мен мынандай да көп өмір сүргендікте мынандай да жағдайды көрдім. Бара салысы менен оның отына араласып, күлінен шығып, бара салысы менен өзіңді үйтпе. Алды менен байқап көр, саған қалай болар екен, дейтінде атаналар бар. Ал жалпы, қазіргі тәрбиені қалай айталамыз біз? Ұлттық тәрбиеге жатқызамызда жоқ әлде жай тәрбие деп айтамыз ба? Қазіргі балалар біздің бір уақытымыздағы, біздің алдымыздағы ата-бабаларымыздың ұлттық тәрбиесінен ерекшелеу. Неге деңіз? Өйткені заман өзгерді. Мысалы, біздің тұсымыздағы тәрбиеменен қазіргі тәрбиені салғастыруға болмайды. Өйткені оның барлығы заманға қарай. Заман өзгерді, адам өзгерді. Заман өзгерсе, адамның мінез құлқы да, жалпы социальный тұрмыста барлығы өзгеріп жатыр. Мысалы, біз оқығанда тек қана қазақша оқыдық. Мысалы, айтайын. Тек қана орыс пәндері ғана жетісіне екі рет үш рет болатын. Солай ғой.
Ал біздің балаларымыз өскен уақытта, біз өзіміз қазақша, орысша шорқақ білгендіктен, жаппай қазақтың барлығы балаларын орыс кластарына берді. Міне. Дұрыс айтасыз. Иә, сондықтан да орысшалау болып кеткен жеріміз көп қазір. Мысалы, біздің өзіміздің балаларымыз. Енді-енді мінекей 30 жылға жақын уақыт болды ғой тәуелсіздік алғанымызға. Мысалы, тіл, басқаша тарих, дін дегендерді олар бойына сіңіргенше әйдәуір кәдімгідей уақыт өтіп жатыр. Сонда бұның барлығы тәрбиеге байланысты деп отырсыз ғой, иә? Барлығы тәрбиеге байланысты. Рахмет. Сөзіңіз аузыңызда. Енді Гауһар ханым, сіз айтыңызшы, жалпы үйлену оңай, үй болу қиын деп жатырмыз, иә? Жалпы үйлену оңай ма? Үйлену онта оңай деп айтпасам, иә? Неліктен? Өйткені адам бірін-біріменен тіл табысып, иә, үйленем деп шешім қабылдаудың өзі, мысалы, мына күлгін бір тұманның ішінде жүрген сияқты, иә, мысалы, ең бірінші көре салған кезде, мысалы, бағанағы ұлымыз бенен қызымыз, иә, бірін-бірі таңдаған кезде, олар үй болам деп ойламайды, иә, мен қандай адаммен өмір сүремін, менде қандай қиыншылықтар, болашақта кездесу мүмкін деген ой болмайды, иә, олар негізі ойнап жүріп үйленеді. Содан кейін, үй болғаннан кейін, олардың барлық нәрсеге көзқарасы өзгереді. Өйткені олар қандай да бір жауапкершілік алу керек болады. Біреуі ана болу керек болады, біреуі ата болу, әке болу керек болады, иә, біреуі келін болу керек болады, біреуі күйеу бала болу керек болады. Бірақ негізі оны біз білмейміз. Рас қой, оны біз білмейміз. Біз үйде қыз боп, және ұл боп, иә, өмір сүрдік, одан кейін ер адам, иә, ер адам және әйел адам боп, біз қалай десем екен, состоялись или нет дейді ғой, от сол жағынан, егер біз әлі әйел және ер адам ретінде өзіміздің орнымызды таппаған болсақ, иә, жас болып үйленген болсақ, иә, мысалы, сіз ұл бала және қыз бала ретінде алдыңызда өзіңіз семья құрғыңыз келеді. Бірақ бұл жерде кәдімгі ұл баланың өзінің семьяға деген көзқарасы бар, қыз баланың өзінің семьяға деген көзқарасы бар. Түсіндік, Гауһар ханым, енді айтыңыз, жалпы қазір ажырасу көбейіп кетті деп жатырмыз, иә? Сонда қазіргі отбасын құрып жатқан жастар әлі жетілмеген ба? Отбасы болуға дайын емес па сонда? Жоқ, мен олай деген жоқпын, иә, жетілмегендіктен емес. Жаңадан үйленген кезде, мысалы, үйленбей тұрып, тіпті 30 жасқа келген кезде болса да, мысалы, үлкен жасқа келгенде үйленгендер, мысалы, көбінесе ойлап жатады, иә, мысалы, мен оқуымды бітіремін, тағы да сондай мақсатпенен, иә, ал егер жас кезде үйленген болса, олар мынандай розовые очки дейді ғой, сондаймен бірін-бірі ұнатады да, мысалы, үйленді, иә, бірақ олар өмірдің қиыншылығын ары қарата ойламайды. Аха, сонда жаңа 30 жаста үйлену керек па? Жоқ. 30 жаста үйлену міндетті емес, бірақ қараңыз, кез келген екі үйленген жастың өзінің модель поведения бар, иә, мысалы, өзінің семья туралы ұғымы бар. Мысалы, менің семьям қыз бала ретінде, мен бір отбасына келгенде, менің семьям өзімнің ата-анамнан құралады, иә? И мен өзімнің ата-анам бір-біріменен қалай араласты, таңертеңгісін тұрып бір-біріменен, мысалы, амандасты ма, шай қойды ма, бір-біріне көмектесті ма? Менде сондай, мысалы, қалыпты түсінік бар семья туралы. Және ол баланың өзінің қалыпты түсінігі бар. Екеуі бірге қосылған кезде қыз бала өзінің семьясындай жасағысы келеді, ол бала өзінің семьясындай жасағысы келеді. Сонда ажырасудың тағы бір себебі жаңағы ата-ананың дұрыс тәрбие бермегендігі деп отырсыз ғой? Жоқ, жоқ. Ата-ананың тәрбие беру бермеуінде емес. Ата-ана қаншалықты тәрбие бере алады өзінің түсіндігіне, иә, олар соншалықты тәрбиелей алады баланы. Иә, бірақ та бізде қазір көзі ашық қой, барлығымыз психологқа бара аламыз, телевидение бар, иә, мысалы, сыртта біздің араласып жүрген адамдарымыз бар, қоғам бар, соның барлығынан келген біздің определенный установкамыз бар, иә, мысалы, менің әйелім осындай болу керек, менің күйеуім осындай болу керек деген. Егер, мысалы, қазір қараңыз, иә, бағанағы ер адамның үйленген күйеуінің дейік, иә, егер көзқарасына әйелінің көзқарасы екеуінікі бір-біріне сәйкес келмесе, олар не істейді бір-біріменен? Келісе алмай бір уақытқа дейін тақасып, тіресіп, бір-біріменен ұрсысып, иә, бір талай уақытқа дейін кейбіреуі тұрып кетеді, кейбіреулері ажырасып кетеді, иә, әйтеуір бір келісімге келеді. Қалай келеді? Біреуі жеңеді,
рас қой. Ал егер екеу бірдей, мысалы, біреу ақыл тоқтатып, бопты қояйын дегенге келмесе, креспейін, айтеу бір келісімге келейін, семьямды сақтап қалайын деген ой болмайтын болса, ондай болса, ол жерде ажырасу болады. Түсінікті. Енді сонда қараңызшы, бұрынғы кезде бізді жаңағыдай атанасы атастырып, я, солай жаңағы отбасын құрған, я, сізде ұл бар, бізде қыз бар дегенде, я, мүмкін сол жаңағыдай дәстүрге қайта келуіміз керек жоқ па? Қазіргі жастар бір-бірін жаңағыдай біліп, танымай, қосылып жатса, аяғы ажырасуға алып кеп жатса. Жалпы бола ма? Гаухар ханым, сіз бірінші жауап берсеңіз сіздің. Сөзіңізге байланысты, қазір ол мүмкін деп ойламаймын. Өйткені біздің балаларымыз, я, заманына қарай, я, біздің балаларымыздың өзінің ойы бар. Өзі личность ретінде, если тұлға ретінде қалыптасқан болса, сіз оны көндіре алмайсыз. Сіз жаңа мысал айттыңыз, я, бір жаңағы өзінің тәрбиесін алды. Мүмкін ата-анасы тура өздері сияқты отбасыға қызын беру керек шығар. Сіз жаңа мен солай түсіндім сіз айтқан кезде. Жоқ, бұны түсіну әрине қиын да просто. Сіз қалай ойлайсыз, жалпы сондай дәстүрге келуімізге болады? Мысалы, өмірден көргеніміз бар, бұрынғы біздің балаларымыз неге тұрып кеткен? Олар өздерінің әрғайсы өзінің көз қарасын, мен мысалы бұлай тәрбиеленгенмін, сен бұлай тәрбиеленгенсің деп, бір-біріне ашық айталмаған деп ойлаймын. Өйткені, әке-шешесі таңдады, біздің олардың санасында, әке-шешесі таңдағаннан кейін, олар осы жігіттен мен қор болмаймын. Осыған барасың, сен содан қор болмайсың, не айтат, соны менен жүресің. Оларды біз баяғыдан білеміз, әкесінде, шешесінде білеміз деп, мына келінің басына соны жас күннен бастап құя білген. Мысалы, атастырады ғой. Атастырғаннан кейін білген. Сен Бәленбайға келін боласың, оның 10 жас үлкен бе? Жоқ, 3 жас үлкен бе? Оған қарамаған үйткені, үйіне барғанша кейде келіндер, кімнің әйелі болатынына өлі түрінді көрмеген. Құратын естігені болмаса, түрін көрмеген. Сөйлеспеген бірін-бірі. Әйтеуір барат дейді, бәленің баласы деп. Енді әрине, оны қазіргі заманменен сөйтіп салғастырып, солай болса деп айталмаймыз. Бірақ, ескі жаңағыдайдың мағанасы не дедеңіз? Өйткені, әкесі бірін-бірі сыйлап, екі құда бірімен-бірі тіл табысып, бірін-бірі сыйласа, әргім өз баласын тоқтата білген. Үлкендігі менен, ақылы менен, артықтау кетіп бара жатқан болса, мысалы шешесі айтады. Сен қыз болып туғаннан кейін, Алладан сенің басыңа жазылғаны сол, сен жат жұрттыққа жаралғансың, сондықтан да барған жеріңе балдай батып, судайсың деп шешесі сөйтіп тәрбиелеген. Дұрыс айтасыз, енді мысалы қараңызшы, қазіргі ажырасудың тағы бір себебі, өзіңіз айтып отырсыз ғой жаңағы, сол кездегі тәрбие, я, қызына жаңағы сен барған жеріңде жаңағы балдай батып, судайсың деп отырсыз ғой. Ал қазір қандай, мысалы, келін боп түсті, я, қандай да бір болмашы бір кішкене қиындық бола қалса, өзінің отбасына хабарласады, я? Содан анасы айтады, ішіме сиған қыз сыртыма да сият деген қазір, я? Келуге. Одан кейін бұрын 13 жастан бастап, мысалы, я, атастырды ма, содан кейін құлағына құйып өсіреді ой. Кішкентай кезінен дайындайды ой ол қызды, я? Ал қазір ондай жоқ қой. Қазір ондай жоқ. Мүмкін соны енгізуіміз керек. Жаңа мен бір сөзімді айтып кеттім ғой, бір сөзімде. Қазір тыңдамады ғой. Қыз баланың шешесі, қазір сотқы деген бар. Дамыған заман, интернет сотқы. Маған сүйде претензия қойып жатыр. Маған ерте тұрмадың дейді, үйді жинамадың дейді, тамақ жасамадың деп атыр. Мен қалай деген уақытта, анасы егерде ақылды болатын болса, оған басу айтады. Басу айтады. Балам, сен тұра тұр, байқа, ол үйдің тәртібі қанда екен. Ол үйдің тәртібіне қарай, сен сол ыңғайға қарай көнуің керек. Шай қой десе, істемей жүрген жоқсың қой өзіміздің үйде де, мен жұмысқа кеткен уақытта шай да қоясың, қол тимеген уақытта тамағыңды да жасап жүрсің. Жақсы, сол сияқты емес пе деп ақыл айтады. Рахмет, сөзіңіз аузыңызда, біздің осы сөзімізге тұздық болатын бір сюжет көріп алсақ, содан кейін хабарымызды жалғастырамыз, экранға қарайық.
Үйлену оңай, үй болу қиын. Ертеден келе жатқан есті сөзді қазақ дәл тауып айтқан. Әрбір отбасы шағын мемлекет десек, оның кіші отаны өзінің шаңырағы. Алайда отбасын құрып, тіл табысалмай жатқандар көп. Бірі мінезіміз сай келмеді десе, енді біріне материалдық жағдай себеп. Қазақ бас еке болмай, мал төрте болмайды, ыдыс-аяқ сыңғырламай тұрмайды деп мақалдата жүріп, екі жасты қосатын арас. Олай болса, бір бас еке болғасын, мал төрте болғасын, ыдыс-аяқ сыңғырлағасын, екі жастың арасына есі кеткен түседі деп, неге жайбарақат қарап отырамыз? Үйленудің оңай екенін түсіндірген қазақ, үй болудың қиындығына келгенде неге тыс қалады? Екі жастың үйленуіне себепші болдық па, үй болғызуда, аяқтан тұрғызуда үлкендердің жауапкершілігі емес пе? Ер азамат отбасын құрған уақытта оған келген келін, жаңағы ер азаматтың қалыңдығы оған сеніп келеді, арқа сүйеп келеді, оны пірімдеп келеді. Мен қандай жағдайда да соның қорғауындамын, ешнәрседен қорықпаймын. Материалдық жағы болсын, моральдық жағы болсын. Мен оған сүйене аламын. Ол менің тірегім бола алады деген үмітпенен олар басындағы махаббат аяғында осы отбасының шаңырақтың құрылуына әкеп соғатын дүние. Сол отбасында қанша адам бар, сонша адамның ауыз бірлігінде. Тек қана әйел мен ер адамның ауыз бірлігі емес, ол үйде мүмкін үйдің бұрыннан келе жатқан ежелгі отанасы, енесі бар, атасы бар, қайнысы бар, қайынсіңлісі бар. Осылардың әрқайсысы үйге жаңа адам қосылғаннан кейін әрқайсысы жауапкершілік сезіну керек. Керегемізді кеңейтеміз деп асыр салып той жасап, артынан бір-бірін түсінбей жатқан жастар қаншама. Осыған байланысты елімізде ажырасу оқиғалары азаймай тұр. Отау құрған әрбір үшінші некенің соңы сәтсіз аяқталуда. Әлемдік статистикаға сай, ажырасқандар саны бойынша Қазақстан алдыңғы ондықта. Шаңырақтың шайқалуына ер адам кінәлі, немесе әйел адам кінәлі деп бөліп қарайтын дүние емес. Екеуі бір шешімге келіп, бір шаңырақ құрғаннан кейін, екеуі әрине сол шаңырақты шайқалтпай ұстап қалуға екі жақта ықпалдасу керек. Ер азаматтығын көрсету керек, ал жаңағы әйел адам өзінің сол отанасының рөлін жете түсініп, ошақтың жаңағы басындағы тыныштық пенен бірлікті сақтай білу керек. Отау құру жауапкершілікті, сыйластық пен кешірімділікті, парыз пен міндетті талап етеді. Ол адам өмірінің маңызды бастауы, рухани өзегі екенін естен шығармаған абзал. Сонда ажырасу да аз болар меді. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымымыз үйлену оңай, үй болу қиын. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Алло, қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Жадырап отырған бүгін студияға біздің ардагерлердің басшысы келіп отыр екен, бастығымыз Енапай. Соныған енді мен сұрақ қойын деп едім Енапайға. Жақсы, тыңдап отырмыз. Мына қазіргі кезде үйленген жастардың үйленіп атқан жастармен арасындағы жағдайдың кесірінен бе, жоқ әлде құдағилардың арасындағы жағдайдан ба, қазіргі мына ажырасу дегендер көп болып атыр. Сонымен мына біздің заманда үйленгендер мен қазіргі замандағы осы уақытта үйленген жастардың арасында екі жанұяның арасында айырмашылықтар бар ма? Соны білейін деп едім. Назарларыңызға рахмет. Рахмет хабарласқаныңызға көрермен. Дина апай, сұрақты түсіндіңіз бе? Жалпы сұрақ өте орынды сұрақ. Құдалардың татулығы көбінесе балаларға ықпал ететіні олар рас. Егер де екі жақтап жастардың ауыз бірлігі мықты болуына қыздың әке шешесі жаңағыдай мен айтқандай жоғарыдағы айтқандай қызына сен тоқтамды бол, түсін, шыда деп отырса. А ұлдың шешесі болатын болса, байқап көру керек. Ол да біреудің баласы ғой. Кешегіні қолында мәпелеп отырған әке шешесін біреудің жалғысы шығар мүмкін, 10 баланың ішіндегі шығар. Ол атана үшін әрбір мына 10 саусағының қандай болатын болса, әрбір 10 баланың да әрқайсының өзінің орны бар. Сондықтан да екі жақтағы адамдар ақылды, ұстамды ақыл айтатын болса,
балалар шықайды, кетпейді деп ойлайым. Әргім өзінің баласының тәрбиесіне көңіл бөлу керек. Ал енді кейде жастар бірін-бірі өте жақсы көріп қосылады. Сонан кейін жаңағыдай түртпектеп шығатын кейбір мына біз мысалы өздерінің кешке жақын жататын комнатына барғанда бүгін сенің шешең маған айтпағаны жоқ, сүйдеп айтты, бүйдеп айтты. Я болмаса ол айтатын болса, сен сүйтіпсің, менің шешеме бүйтіпсің дейтін әңгіме болатын болса, сондай ұсақ сөздерді жақсы көрген адамдар еш уақытта ақылы бар келін күйеуін айтпау керек. Тіл табысуға қалыптасу керек. Мама, сізде мен де сіздің қызыңызбын ғой. Бүгін сіз қабағыңызды шытып менің жасаған тамағымды жақтырмадыңыз. Я болмаса бірдеме, мен мүмкін білмей жатқан шығар, мама маған түсіндіріп айтыңызшы, неліктен сіз сөйттік деп. Жақын болса, енеден қорықпау керек. А ене келінге жақын болу керек. Оның да өзінің қызы бар. Ол да біреудің ауылына барып, біреудің келіні болып жүр. Соны ойлау керек. Неге біздер кейде соның барлығын ұмытып кетеміз? Ұмытып кетіп жатамыз. Келінді жамандауға, я болмаса кінә табуға біз дайын тұрамыз. А өз қызым ана жақта қандай болып жүрді дегенді ойламайтын аналар бар. Рахмет, Дина апай. Енді жаңа сюжет көрдік, иә? Сюжеттен байқағаныңыздай, жалпы бүйтіп айтып жатамыз, иә? Жаңа жастары келген, не болмаса, қазір жастары келмей жатса да, неге үйленбей жүрсің, иә? Неге әйел алмай жүрсің деп айтып жатамыз. Бас екеу, мал екеу, бас екеу болмай, мал екеу болмайды деп жатамыз, иә? Мысалы, соларды үйлендіріп аламыз да, жаңағыдай. Содан кейін солардың ортасына түсіп жатамыз. Жаңа өзіңіз айтып жатқандай, иә? Жаңағы екі жастың ортасына есі кеткен түсет деп жатамыз. Сонда не істеу керек жастар жалпы бұл кезде? Біріншіден, екеуінің сезімі мықты болу керек. Жаңағы жұма бала өте жақсы айтып кетті. Бір-біріне қорғаныш болу керек. Бірінші азамат. Үйің алып келдің бе? Міндет алдың ба? Сен сол отаудың иесісің. Шешесі де бар шығар мүмкін. Әкесі де бар шығар. Сонда өзінің әке шешесінің арасындағы татулықты көрген бала әр уақытта модель қылып өзінің шешесін алады. Во многих фильмах, я бы мысал, кітапта айтып атады. Моя мама, например, вот так делала, ты вот так делаешь, деп атады. Менің шешем бүйтуші еді. Сенің шешең басқаша екен. Сен мені басқаша жасапсың, деп атыр. Көбісі бірінші өздерінің аналары қандай болды, соған еліктейтін жігіттер бар. Міне, менің анамдай болуын керек деп. Енді ол ондай тура анасындайды табу деген өте қиын ғой. Сондықтан да қалыптасу керек. Бірақ әйелінің дұрыс емес жағын ері кешке жақын өздері жеке шүйіркелескен уақытта айту керек. Сен неге кешіресі алмайсың? Сен білесің ғой, мамам бізді жек көрмейді. Бірақ кейде мінезі сондай, бірде мені шапшаң айта салады деп. Мен сізге бір қазір айтайын. Міне, қазір мысалы Қазақстаннан келін әні деген түріктің фильм жүріп жатыр. Көп енелерге мысал болатын, тәрбие беретін мәні бар сондай жақсы фильм. Сонда мен мына жаңағы Сүрияға келінге разы болатыным. Жақсы, Дина ханым. Қандай енесінен қиыншылық көріп отырсың? Дина ханым, бізде уақыт екен. Дәл қазір жарнаманың уақыты. Жарнаманан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Қымбатты көрермендер, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біз
біздің бүгінгі тақырыбымыз үйлену оңай, үй болу қиын деп аталады. Хабарласыңыздар, ойларыңызбен бөлісе отырыңыздар. Ал енді Дина ханым, айтыңызшы, жалпы біз айтып жатырмыз, осы ажырасудың себебі көп, бірсе жаңағы енені, жаңағы кінәлаймыз, бірсе жастарды кінәлаймыз деген сияқты. Мысалы, жаңағы айтып жатырмыз, үйлен деп үйлендіріп аламыз баланы, содан кейін үй болғанда ыдыс-аяқ сылдырламайды деп оны айтамыз. Одан кейін екі жастың арасына жаңағы есі кеткен түседі деп айтып жатырмыз. Сонда бұның барлығы ұлттық тәрбиеміздің жаңағыдай неміз әсер емес пе? Көп нәрсені біз қазір салғастырамыз ғой. Көп нәрсені. Бұрын қандай еді, қазір қандай, бұлай ету керек, бұлай ету керек деп айтқан. Қазір Макаренконың дәжі тәрбиесін Сухомлинскийдің мектепте оны ұйту керек деп айтпай жатыр. Мен ойлаймын, көбінесе тәрбие деген адамның өмірінен алған жақсы жағы. Солындай жақсы жағына адам үлкендер де еліктеу керек, жастар да еліктеу керек. Мысал, кейбіреулер 30-ға шейін үйленбейді деп жүрсіз. Мен ойлаймын, олар неге үйленбейді? Алдында мүмкін ағасы болған. Я болмаса әпкесі болған күйеуге шыққан, неудачына ажырасып кеткен. Я болмаса ағасы ажырасып кеткен. Сондайдан жастар қорқатын да болады. Қорқып қалған. Ойбай, мен үйленіп, ертең тағы да осындай шу шығып жүрсе, бір бәле болады. Қазір тұра-тұрайтын дейтінде, мысалы, жастар болады. Сондықтан да адам үйлену деген әсіре қызыл тез оңар деген қазақтың мақалы бар. Ол жаңағыдай тез арада үйленіп, сөйтіп кетеміз дегендердің алдындағы тұрған қиыншылықтар өте көп болады. Оған жастар дайын болмай жаңағы Гауһар айтпақшыдай. Бірінші қиыншылық жаңағыдай бала туады, часыны үйде тұрады, не ақша жетпейді, не тамаққа жетпейді, не киімге жетпейді. Кішкентай бала бар, от жағатын жерге барады мүмкін бөлек тұрамыз деп. Сенген күйеуі өзі сырттан тойып келіп, үйге келіп тамақ бер дейді. Ондай жағдайлар көп қой мысалы. Сосын кейін өзі ашынып отырған әйел күні бойы баламен отырған, не болмаса қолында ақшасы жоқ, жағдайы жоқ адам еще тойып келген күйеуін қалай қарсы алады? Сонда жаңағы ажырасудың тағы бір себебі материалдық жағдай деп отырсыз. Жоқшылықтан көбісі. Міне, баяғы менің тағды салғастырамыз. Баяғы да егер де екі жақ үйленетін болса, қыздың келген дүниесі менен киіз үйіне шейін түйеге артып жіберетін. Келетте үйін тігіп береді, ішін барлығын толтырып береді. Келгенде тек қана үй болыңдар. Мынау сияқты жұмысқа бару керек, таңертеңгісін ерте тұру керек. Олардың басындағы міндеті басқаша болған. Ерте тұру керек, тамақ жасау керек, ата менен енені күту керек, сондай болған. Ал қазір біздің жастарымыз заманға қарай тамақты да жасау керек, ата ененің де көңілін табу керек, жұмысқа да бару керек, баланы да алып бару керек. Сондықтан да міне көп нәрселер осы бытовые, міне бытовой жоқшылықтан, кемшіліктен осындай қалып келіп отыр. Жалпы Гауһар ханым, айтыңызшы, ажырасудың жаңағыдай екі жасқа ажырасып кеткен кезде, ажыраспаудың жолын іздеу үшін өзіңіз психолог ретінде қандай кеңестер айтар едіңіз? Мысалы, психологиялық тұрғыда мынандай дүниелер бар, әйелі ерінің тілін табу, жаңағыдай. Мысалы, дәмді тамағын әзірлеп беру деген сияқты, осындай бір кеңестер бар ма жалпы психологияда? Қараңыз, мысалы, егер барлығы тек қана дәмді тамаққа ғана қарап тұрған болса, онда ол оңай болушы еді. Бірақ жаңа апамыздың өзі де айтып өтті, қазір әйел адамға негізі требование өте көп. Шындап келгенде ол солай. Бірақ егер әйел мен күйеуі басынан бастап кімнің қандай, мысалы, жауапкершілігі бар, семьяда міндеті бар екен келісіп алатын болса, ең бірінші басынан бастап келісетін болса, онда одан ары қарата бірін-біріне сен үйтпедің, сен бүйтпедің деп бір-бірінің бетіне басып, түсініспеушілік болмайды. Көп жағдайда біз не істейміз? Ең бірінші келіспейміз, кімнің не істейтінін білмейміз, әркім өзінің айтқан отбасын. Дұрыс қой, мен соны айтып отырмын. Сол кезде қандай кеңестер бар? Жаңағы әйелі күшіреу керек па? Жоқ әлде ері жаңағыдай әйелін тыңдау керек па деген сияқты? Әр қалай жағдай.
әр қандай жағдай болады. Мысалы, маған келген әртүрлі клиенттерімнің жағдай әртүрлі. Біреу материалдық жағдай, біреу ата-енесімен сыйыспайды, біреу бөлек тұрғысы келеді деген сияқты. Сол кезде әртүрлі ақыл кеңес беруге тура келеді. Барлығына бірдей, сен мысалы мынаны ғана жаса деп айту мүмкін емес. Өйткені әр адамның өзінің отбасы бар, әртүрлі жағдай бар, иә? Соған қарай мысалы әртүрлі ақыл кеңес береміз. Барлығына бірдей ақыл кеңес беру мүмкін емес. Енді Дина ханым айтыңызшы, жалпы қазіргі кезде сонда адал неке, адал жар деген жаңағы қасиетті ұғымның мәні жоғалып бара жатыр ма? Жоғалып бара жатыр деп айтуға болады. Себебі? Мысалы, бізде бұрынғы аталарымыз, біздің заманымызда біз ер адамдарды пір тұтатынбыз. Өйткені отағасы, үйдің несі. Біз әйел адамдар төмен етекті дейді. Қазақта әйел адамды төмен етеді дейді. Неге деген ол? Әйелдің төмендігінде оның дәрежесінің кемуіне емес, біз әр уақытта терең ойланамыз. Өйткені бала туғаннан кейін, бала менен ажырасу деген бұрын қазақта болмаған. Егерде бірін-бірі жақтырмайды жаңағыдай әке шешесі көріп, біреу кішіреймей, біреу үлкеймей, сондай болатын жағдайда, я болмаса бала туа алмайтын жағдай болады. Кейде көп жылдар өмір сүреді әйеліменен, бірақ Құдай бала бермеді деп, бала болып тұқым жалғастыру үшін үстіне әйел алып берген. Бірақ ажырасу деген болмаған, мысалы. Ер қайтыс болған уақытта баланы сыртқа жібермей, өзі жаңағы әменгерлікте қайнысы ма, я болмаса қайнағасы ма, я болмаса бір туысы ма, баланы сыртқа теппес үшін, соны қосқан, атастырған, өйткені баланы жібермеу керек, өздерінің тұқымы тәрбиелеу керек. Мінекі мұндай да жағдайлар бар. Сондықтан да жаңағы менің айтып отырғаным, біз соның шетін көрген адамдар мамыз, мысалы. Ерің бірдемеге ашуланып, жаңағыда ебамасы ішіп келіп, нететін болса, кішірейе салу керек. Өйткені кішірейе салмасаң, ол өзі кішкене жаңағыдай бірдемені жұтып, қызуғанды болып тұрған адамға сен қайда жүрсің, ондай-мұндай дейтін болсаң, шартта шырт жаңағы үйді төбелес болады. Оған кішкені ақыл керек, шыдамдылық керек. Тамағын беріп, тіпті жек көріп тұрсаң да, айтқаны дұрыс болмаса да, тамағын беріп, дем ал деп, алдап сұлау керек. Еркектің өзі де бала сияқты болады. Білдің бе? Ер адамдар бала сияқты. Міне, солай ғана табу керек. Ал енді мен де әйелмін, мен де осы үйдің сондаймын деп бітіп шыға келсең, едірең деп, я болмаса чапалақпен тартып жібереді, я болмаса боқтап жібереді. Онда не әбір таптың? Онан ажыраспайтын болғаннан кейін, балаң болғаннан кейін, өз үйіңнің берекесін, өзін алмау үшін әйел адам әр уақытта кішірейе салады. Рахмет, Дина ханым. Гауһар ханым, сізбен келіспейтін сияқты бұл жерде. Келіспейінде біз барлық уақытта бұрынғын айтып жатырмыз, иә? А біз қазір басқа уақытта өмір сүріп жатырмыз. Біздің жастарымыз мүлдем басқа, біздің тәрбиеміз мүлдем басқа, иә? Мысалы, сіздің мысалы мамаңыз үлкен адам емес қой, ол кісі де осы заманның адам, иә? Ол кісі мысалы бұрынғыша тәрбиеленбеген, иә? Ол кісінің осы заманға өзінің көзқарасы бар, ол кісінің өзінің жұмысы бар, иә? Тәрбие үйде мүлдем басқа. Мысалы бала дейді, ол ата-ананың айнасы дейді. Мысалы, бала бәрбір де ата-анасының істегенін қайталайды. Мен всегда айтам, егер үлкен балаңыз бен кіші балаңыз, екі тете бала бір-біріменен тіл тапса алмайтын болса, онда күйеу мен әйел бір-біріне қарау керек. Сіздер көп ұрсыстарсыздар ма, жоқ па? Бала всегда соны қайталайды. Егер бала сабақ оқымай жатқан болса, ондай болса қараңыз дейм, өзіңіз қандай уәделеріңізді, қандай істейм деген нәрселеріңізді уақытылы істеп жүрсіз. Ол сіздің бар жоғы айнаңыз. Тура сол сияқты, қыз бала менен ол бала келіп үйленгеннен кейін, ол мысалы өзінің отбасының моделін алып келетті, сол жерде қолданғысы келді. Сондықта міндет түрде келісімге келу керек. Гауһар ханым, түсінікті, енді жаңа Дина ханым айтқандай, ерің жаңағыдай саған келіспей бір ұрсып жатса, сонда әйелі үндемей қалу керек па деген сұрақты мен сізден сұрап отырым. Жоқ әлде жаңағыдай өзінің айтқанын орындату керек па деген сияқты. Жоқ, қараңыз, иә, мысалы, егер сіздің айтқаныңыз дұрыс болатын болса, әрине оныменен ұрсысу арқылы, не болмаса ол мас болып келген кезде бет жыртысу арқылы емес, оның басқа түрін таңдау керек та.
егер сіздікі дұрыс болатын болса. Әр уақытта ер адамдық, не болмаса, әр уақытта әйел адамдық дұрыс болу мүмкін емес, е? Әр кімнің өзінің көз қарасы бар. Рахмет, Гауһар ханым, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, біз сізді тыңдап отырмыз. Психолог. Саламатсыз ба? Аман ба, қалдарың қалай? Мен мына отырған психологқа нем бар еді балам. Жақсы, сұрағыңыз бар ма? Сұрағым бар, аға. Тыңдап отырмыз. Қазір мына заман, мына заман дейді, ана заман не, мына заман не, әке шешеміз, шешеміз баяғыда айтатын, таң атып тұр, күнің батып тұр деп. Мына психологтың айтып отырғаны жастарға керісінше әсер ететін сияқты. Оны көрген жастар не болады? Ешқандай үлгі болып тұрған жоқ мына жерде мына баланікі. Мына қыздікі, психолог қыздікі. Шешеміз марқұм айтатын, үйлендің ба, күйеуіңнің мінезін бәрін біліп, соған қарата жығылып өмір сүр дейтін. Мен ба? Сөйлей беріңіз, аға. Күйеуің ба, күйеуіңнің мінезін біл, соның ығына жығыл дейтін. Амыра бала, бұрынғы заман қазіргі не дейді. Қазіргі не, бұрынғы не? Таң атып, күнің батып тұрған кезде ондай әңгіме болсын. Әр қалай түсінеді бұны жастар. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға, ой бөліскеніңізге рахмет. Жақсы, е? Гауһар ханым. Мені дұрыс түсінген жоқ деп ойлаймын. Үйткені қараңыз, е? Мен күйеуімді тыңдама деп айтқан жоқпын. Бет жыртысудың қажеті жоқ деп айттым біріншіден, иә? Тек қана егер өзіңнің көз қарасыңды дұрыс деп санасаң, онда күйеуіңмен келісу керек дедім, иә? Мысалы, мас болып келгенде онымен ұрысып, бет жыртысып, менікі дұрыс деп айтудың қажеті жоқ. Егер өзіңіздікінің дұрыс екендігіне көзіңіз жетсе, онда оның басқаша айтудың, иә? Басқаша айтудың жолын таңдаңыз дедім. Бірақ бұл жерде білмеймін енді, может, дұрыс түсінген жоқ. Жақсы, Гауһар ханым, рахмет. Дәл қазір біз тағы бір дайындалған сюжетті көріп алайық, содан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сюжеттен бұрын телефон қабылдап алайық. Тыңдап отырмыз, көрермен. Ана психолог айтады, жаңа көңілсіз айтады ғой. Бұрын заман, кейінгі заман деген жоқ. Ана жерде ана өткен аға дұрыс айтып тұр. Жақсы, адам күнде мас болмайды. Бірақ мас болғанда есесінде, сол күні күтіп алу керек есесінде, сен кеше мынамындай мындай жағдай болдың. Дұрыс емес, қандай жынды адам болса ол түсіне өзі. Шынында, әне. Теледидардың дауысын басып қойып сөйлесеңіз көрермен. Байланыс үзіліп кеткен сияқты. Біз сюжет көріп алайық, содан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, еліміздегі қыздардың 30%, ал ер азаматтардың 40%-ға жуығы бойдақ екен. Орташа есеппен қыз балалар 24 жасында тұрмыс құрса, ер азаматтар 27-28 жасында үйленеді. Демек, қазіргі жастар отбасын құруға асықпайды деген сөз. Бүгінде өзекті мәселеге айналып бара жатқан бұл тақырыпқа не себеп? Жігіттердің жауапкершілік алғысы келмегендігі ме, әлде қыздардың тәуелді болудан қашуы ма? Мүмкін екі жақ талаптарының жоғары болуында шығар. Біз өзіміз жас кезімізде ешкімге қарамай, олардың жағдайына да қарамай, өмірдің қиындығына қарамай үйленіп алған едік 20 жаста. Содан балаларымыз болды, қазір апа болдық, әже болдық, еңбекте етіп алдық, балаларымызды өсіреді алдық, жаңа үйге де, үй жайға да, байлыққа да ие болдық еңбектің арқасында. Сондықтан жастарға айтарым, айналайын жастар, 18-19 жаста ұлдар үйленіңдер. Үйдің иесі атаныңдар, ешқандай қиындық жоқ. Қазіргі заманда еңбек етсеңдер екі қолға бір жұмыс табылады. Еңбек еткен адам әр уақытта өрге өрлей береді. Ал қыздарға, қалқаларым сендерге айтарым, жаңағы жігіттерге, ана жері анандай, мына жері мынандай, машинасы жоқ, үйі жоқ деп айтпай, олардың адамгершілігіне, олардың болмысына қарап үйленіңдер, сендерге ол мықты бір елдің сүйікті азаматы болады деп ойлаймын. 20-22 жас аралығында адамдар үйлену керек, бала сүю керек, ұрпақ өріп өту керек деп ойлаймын. Мамандардың айтуынша, қазақстандық ер адамдарда патриархалдық ұғым басым. Ол болашақ жарының көнгіш, тіл алғыш болғанын қалайды. Сонымен қатар, оның ақылды шетелде оқыған, жақсы қызметте болуы шарт.
Ал қыздар заманға сай білімді, қызметіне қарай табысы да жақсы болғандықтан, еркіндікті құп көріп, ерте тұрмыс құруды қажет деп таппайды. Қазақта 13-те отау есі деген сөз бар емес пе? Ата-бабаларымыз бұл жасқа келгенде азамат болдыға санап, бір шаңырақтың жүгін арқалатқан. Олай болса, қазіргі жастардың 30-ға дейін жалғыз жүруі еркелік пе, әлде өздеріне лайықты адам жоқ деп есептеу ме? Әлде үйлену оңай, үй болу қиындының сылтауы ма? Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен айтайын деген айтасынсын бар. Тыңдап отырмыз. Біздің осы қыз тәрбиесінде кетіп жатқан олқылықтар бар сияқты сырт көзге. Мысалы, біз қызды жатшылықтық етіп тәрбиелеуді қойдық. Қыздан туған немере дейміз. Егер ажырасып кетсе өзіне нан табатындай жағдайы болу керек, оқысын, дипломын алсын дейміз, оған әу бастан санасына сіңіреміз, ажырасып кетсе деген сияқты ұғымды. Осындайды естіп өскен қыз ертең тұрмысқа барғаннан кейін ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды дейді. Сол кезде ажырасу туралы ойлайды, ажыраста менің дипломым бар деп. Жалпы бұрын көп кезде біздің ата-бабаларымыздың кезінде мына психологқа ұнаса да ұнамаса да айтайын, қызды жастайынан ұзатқан, тастай батып сондайсың, келін еме топырағынан дейді, жалпы қызды жатшықтығы ретінде тәрбиелеген, сол үйден сүйегін шықсын деп. Көрермен. Санасына сіңірген қыз әлгінде қандай жағдай болса да көнуге тырысады, сол ситуациядан шығуға тырысады, ата-енесімен ақылдасады, сырласады, басқа кемшіктермен өзінде сырласады, және де амалын тауып отбасын сақтап қалу жағын ойластырған. Көрермен, түсінікті сұрағыңыз, қай жерден хабарласып отырсыз? Қостанайдан. Рахмет сұрағыңызға. Енді қайсыларыңыз жауап бересіздер? Көрерменнің сұрағына. Жаңағы айтқан сұрақ емес қой. Біз осының алдында айтқан сөзімізге жауап жаңағы. Мен айтар едім, мына тәуелсіздік алғалы бері біздің әкелердің рөлі төмендеп кетті. Әкенің рөлі. Әкенің рөлін жоғарылатпай, жанұяда еш уақытта тәрбие дұрыс болмайды. Біздің уақытымызда бұны салғастырмасақ болмайды, бұл өйткені өмір. Мысалы, әке деген, ол әке болатын. Әкен, мысалы, әкесіз мынандай не беріп кетеді, тапсырма беріп кетеді. Келгеннен кейін оқудан малға шөп сал, малды барып суғар. Аха, Дина апай, бізге сөзіңізді бөлгенімізге ренжімеңіз, бізге тағы хабарласқан көрермен бар екен. Көрермен, тыңдап отырмыз. Тыңдап отырмыз, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мына үлкен апайдың айтып тұрған дұрыс, қазір өзі көп елге қарағанда, мына мұсылман елдерінде, Өзбекстан, Қырғызстанға қарағанда, қазақ елінде ажырасу өте көп. Мына апайдың, үлкен апайдың айтқаны өте дұрыс. Өйткені бізде өзі қыздардың бәрі мынаша айтқанда құтырды. Ер адамды ер адам деп санамайтын болып кетті. Соны ескерту керек. Мына психолог қыздың айтқан дұрысы емес, мына үлкен апайдың айтқаны дұрыс. Үлкен апайдың айтқанымен дұрысы қазақ көбейіп, басқа ұлттар өзіге теңесіз. Рахмет. Өзбек елден неге үлгі алмай? Өзбекстанда мынандай бәле жоқ бізге қазақстанда алып қояды. Қазақстанда құсап кеткен бәрі не істерін білмейді өзі. Еркекті қазір еркектеп ешкім санап тұрған жоқ. Ана үлкен апайға үлкен рахмет. Рахмет көрермен. Енді хабарымызды аяттасақ, енді бір-бір ауыз сөзден қорытындылай кетсек. Мен жаңағы сөзімді аяқтаңыз, аяқтаңыз. Біз мектептен келген уақытта жаңағыда әкеңнің айтқанын жасап қой десе, бала деген зыр жүгіріп әкесінің айтқанын жасайтын. Ал қазіргі заманда айтатын болсақ, әкеден қорқатын бала бірен-саран ғана деп айта аламын мен. Мысалы,
өзі шылым тартып, арақ ішіп жүрген әкесі, баласына сен шылым тартпа, ол зиян, арақ ішпе деп айталама. Ондай сөзді бала тыңдайма. Сен қазіргі балалардың сонда елге қалай деп айтады, тікемтік мінезді олар алдыменен өзіңе қарап алу деп айтқаннан тайынбайды. Сондықтан да мен айтарым, әкелердің рөлін көтеру керек. Ол үшін жолдастары, бәйбішелері, мына келіндеріміз әкенің рөлін балаға, баланың әкесін сыйлау үшін кішкентай күннен бастап әкең айтты, әкеңді сыйла, әкең айтқаннан кейін болды деп бір жаққа сұрағысы келсе, қыз бала шешесінен сұранатын бұрын, ұл бала әкесінен сұранатын, әке барып келуге бола ма деп, қазір кімнен кім сұранып атыр. Мінекей сондай жағдайға біз келмейінше, тәрбие әлі менімше дұрыс болмайды деп ойлайым. Гауһар ханым, қысқа да нұсқа айтсаңыз. Енді қарасаңыздар, иә, апа айтып жатыр, біз бірақ соған келдік қой, біз дәл қазір сол жағдайдамыз. Иә, біз қазір мысалы бұрынғыны қозғағанмен қазіргіні көрмесек, бізде ештеңке оңтайлы болмайды. Рахмет, Гауһар ханым. Бүгін студиямызға келіп, салиқалы мазмұнды әңгіме өрбіткендеріңізге көптен көп рахмет айтамыз. Ал біз хабарымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.